Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде әдеттегідей дүйсенбі мен жұма түскі сағат 12-де тікелей эфирде өздеріңізге ұсынылатын түскі тақырып хабары өз жұмысын бастады. Алдағы 45 минут біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Байланыс нөміріміз 651-51, Ақтау қаласының коды 87792, немесе төменде көрсетілген WhatsApp нөміріне хаттарыңызды жолдасаңыздар болады. Бүгінгі қозғар тақырып өнер өшпес қазына. Халыққа айтыс арқылы ғана емес, біздің елдің жігіттері өзіңді аңсап, жамалым атты жақсы әндерімен таныс ақын, термеші, сазгер Жәкен Қазбекұлы Омар студиямызда қонақта. Аға, ассалауму алейкум, студиямызға қош келдіңіз. Қасиетті Рамазан айы құтты болсын. Жалпы көңіл күйіңізден бастайықшы. Бүгінгі көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйіміз Аллаға шүкір. Ассаламу алейкум, қадірлі ақтаулық ағайын бауырлар. Мынау Рамазан айындағы тұтып жатқан оразаларыңыз, ниеттеріңіз иншалла қабыл болсын, мұратымыз асыл болсын. Алла елімізге бейбітшілік берекесін төге берсін деген ниетімді айтқым келеді. Көңіл күй Рамазандағы көңіл күй қандай болады мұсылман? Дәл солай десек. Бәрекелді. Енді алғашқы сұрақты бастайық. Келі Маңғыстауға келу сапарыңыз. Келу сапар, Құдайға шүкір, мінекей дәм тұз айдап бірінші ауыз ашуға келген шығармыз бүгін. Екінші себеп, осы мамыр айының 24-інде еліміздің жетекші партиясы, Нұр Отан партиясының Ұлы Дала көне сарындары деген үлкен жобамен фестиваль өтіп жатыр. Бірнеше аймақтың, өңірдің өнер майталмандары келіп, осы Маңғыстау сахнасында өнер көрсетеді иншалла. Ал одан кейін Жыржебе ақындар мектебінің ұйымдастыруымен 25 мамыр күні менің өзімнің жеке шығармашылық рухани концерттік кешім өтпекші. Соған 1-2 күн бұрын ертелек келіп, Маңғыстаудың ауасын жұтып, жаңағы өз адаптация дейді ғой, осы денемізді үйретіп кішкене концерт алдындағы дайындықты жоспарларды кәдімгі бастап кеттік. Енді 25 мамыр күні кешкі сағат 6-да Абай атындағы мәдени демалыс кешенінде біздің елдің жігіттері деген үлкен рухани кеш болады. Көрермендеріміз енді Құдай қаласа сол кештің куәгері болады. Жалпы енді осы кешке келіп тоқталайық, аға. Жалпы кештің ерекшелігі, кешке кімдер өнер көрсетеді, жалпы кештің бағдарламасы. Бір сұрақтың ішінде бірнеше не жатыр екен, енді тарап-тарап айтайын. Бірінші, бұл кештің ерекшелігі біздің мынау, мен өзі оңтүстік өңірінің мақам жырларын насихаттап жүрген жағдайым бар дәл қазір. Сол оңтүстік өңіріндегі ақын жырау аталарымыздың термелерін, жырларын ұмытылып қалмасын деп қазір елдің ішінде таратып жүрген міндет жүгіміз бар иықта. Бірінші міндетіміз сол жыр термелерді насихаттау. Бұл жерде Майлы Қожа ақынның, Шәді Төренің, Нұралы ақынның және Қайыпназар Айтпенов деген үлкен шайырлардың біраз насихат термелері оңтүстік мақамында орындалады. Және өзімнің де бірнеше шығарған мақам саздарымды кіргізем. Оның ішінде жаңағы елге танымал ата-ананың қадірін орындаймын, мен кіммін деген термеміз орындалады. Және жаңағы айтып отырған біздің елдің жігіттерінің әнұраны болып кеткен әнімді орындаймыз Құдай қаласа. Және де бірнеше өзіміздің жас күнімізде бозбала жігіттік шағымызда шығарған әндеріміз орындалады. Оның бер жағында осы былтырғы жылы Атыраудағы ақ құрдастарым, Атыраудағы деген ән шығарғанбыз, соны орындап қалармыз. Және де жақсы бір жаңа әндеріміз дүниеге келіп жатыр, сиясы кеп бүгін, соның нүктесін қойып жатсақ, оларды да орындайтын шығармыз. Жалпы концерттік бағдарлама неше сағатқа созылады? Концерттің өзі 2 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімді біздер осы мынау Рамазан айында сол діни термелер, жырлар айтсақ деп отырмыз.
Ал екінші бөлімді жаңағы енді тек қариялар шақырып отқан жоқпыз ғой. Қонақтарымыз боз бала қыз жігіттер болғаннан кейін олардың да жаңағы сұранысымен санасуымыз керек сұранысымен. Сосын өзімнің шығарған бірнеше илахи әндерім бар. Илахи ән деген сөзіміз, яғни осы пайғамбарымызды салауат айта отырып, Алланы ұлықтайтын әндерді илахи жанр дейді. Сол илахи әндерімнің де біразын айтамыз. Бұл енді елдің ықыласына қарай, Құдай қаласа, бір жарым сағат пен екі сағаттың арасында болу керек. Бәрі қойдағыдай болып жатса. Қымбатты телекөрермен, өнер өшпес қазына, бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз, хабарласыңыздар, сұрақтарыңыз болса, тілектеріңіз болса, мархабат, 651-51, біздің байланыс нөміріміз, ал біз студиядағы әңгімемізді жалғастырамыз. Енді, Жәкен аға, жалпы мына сіз келеді дегеннен кейін студияға мына әлеуметтік парақшалардың біразын ақтарып, ақпарат қарағанымда, 2017 жылдан кейін көп жерлерде сұхбат бермепсіз, көп жерлерге сұхбаттан бас тартады екенсіз. Соның себебімен жалпы көп деген сіздің тыңдаушыларыңыз сізді қайда жүр, қазіргі таңда немен айналысып жүр екен, әндер шығып жатыр ма екен, көп көрінбей кетті деген сұрақтар жиі мазалап жатыр. Осыған жауап берсеңіз. Ол пікірлеріңіз қате болар. Жалпы мен 2017-де концерт бердім, рас, одан кейін бірнеше жерлерде Түркістан облысында концерт бердім 18-дің басында. Және былтыр Атырауда концерт бердім. Аққұрдастарым Атыраудағы деген әнімнің құрметіне. Мінекей оның бір жағында Құдай қаласа бүгін ертең концерт бергелі жатырмыз. Және әлеуметтік желілерде біз жаңағы ұлы дала көне сарындарымен жүргенімізге қазір бір 6-шы айдың көлемі болды. Осы 15 өзіміздің Қазақстандағы аймақты, облыстарды аралап концерт беріп жүрміз. Соның мінекей Алла бұйыртса 10-шы облысы Маңғыстау. Кеше ғана күні кеше Атырауда болып қайтты 18-ші мамырда. Енді арасына апта салып Маңғыстауда өткізгелі жатырмыз. Ал енді газеттерде сұхбат беріп, сол сұхбаттарымды әлеуметтік желілерге салып жүрмін. Жалпы не істеп жатырсың деген сұрақ өте қазір ізденіс үстіндеміз, шығармашылық ізденістеміз, біраз табыстарымызда жоқ емес, оның бәрі алдағы уақытта өзінің жемісін беріп, елдің алдына шығып, елмен қауышар деген ниеттеміз ал. Бәрекелді, енді жаңа айтып өттіңіз, жыл 2018-дің басында Атырау қаласында концерт бердіңіз. Ортасында. Атырау қаласында концерт бердіңіз, Атырау туралы әндер шығып жатыр екен, енді Ақтау туралы, Маңғыстау туралы әндер шығару. Немесе шығып жатқан шығар. Атырау мен енді Маңғыстау елі еншісі бөлінбеген ел. Бұл елдің жаңағы ұраны да жыраны де бір қалық қой. Сондықтан мен енді Атырау Ақтауды бөлмейін. Бұйыртса осы бүкіл 362 әулие жатқан жер болғандықтан Пірбекет атамыз жатқан жер болғандықтан жалпы тарих терең Маңғыстауға өте бір ыждақаттылықпен кірісіп жатқан жағдайым бар. Бірнеше өлеңдерім бар. Енді нәсіп етсе Алла жақсы әндер туып қалуы ғажап емес. Ертеңгі концертте айтылуы да мүмкін. Құдай кесір қырсығынан сақтаса. Қазір енді өңдеуге түсіп үлгере алмай жатырмыз. Жаңа аранжировка дейді ғой. Әрлеп. Енді әрлеп үлгер алмаса, онда мынау домбырамен кәдімгі мақамға салып айтамыз. Жалпы ел дұрыс қабылдайды деген ниеттеміз ал. Бәрекелді. Енді сондықтан Маңғыстау еліне мың да бір алғыс. Бұл елге бірінші рет келіп жатқан жоқпын. Және бұл өлеңдерімді, әндерімді жазарда мен тек жаңа құрғақ хабарландыру, яғни құрғақ информациямен жазбаймын, өзім көзбен көріп, жүректің сүзгісінен өткізіп барып, не жазсам да жазатын адамбыз, Аллаға шүкір. Сондықтан Құдай бұйыртса бір елдің көңілінен шығатын, кейінгі ұрпақтарымызға үлгі болатын бір жақсы
із болып қалады деген ниеттеміз бар. Маңғыстау туралы әніміз. Тамаша. Енді Жәкен аға, мына эстрада мен термені қатар алып жүрсіз ғой. Қазіргі заманда халықтың көп бөлігі эстрадаға еліктеп кетті. Тіпті әннің тәрбиелік миссиясы жоғалды деп айтып жататындар да бар. Жалпы айтып жүргендер де бар. Осыған сіздің көзқарасыңыз қалай? Менің көзқарасым сол елден жиі алшақ емес дегенмен жалпы біздің халықты, ұлтты, бабаларымыз, кейінгі балаларын болса да осы өнермен, яғни жырымен, әнімен, күйімен тәрбиелеген, аңыз әңгімелерімен, қиссаларымен, дастандарымен. Сондықтан бұл миссияның бәрі де болса да бірге жүретін миссия. Ал енді эстрадаға кетіп қалды деуде қате шығар. Эстраданың да өзінің жаңағы не дейміз әлгі жанкүйер құлай сүйетін адамдары бар. Әсіресе бұл мынау 20 мен 30-40-тың арасындағы. 30-40-тан кейін адам өзі рухани азық іздеген кезде амал жоқ. Қазақи жыр терме, қисса дастан, аңыз әңгіме, Құранға, хадиске өзінен өзі келеді. Сондықтан мынау біздің дәстүрлі өнерімізді алып жүрген жігіт қыздарымыздың көбірек насихатталуы керек. Оған болса да мынау сіздердей бақ өкілдері, ақпараттық құралдар мейлінше ұлтым, жұртым деп, жерім деп қызмет, елім деп қызмет етсе, онда бұл жаңағы тек эстраданы ғана рейтингіміз көтерілсін деп жаңағы тек жабайы шоуларды ғана көрсете бермей, онда мынау дәстүрлі өнерді де насихаттау керек шығар. Сол кезде екеуі тең болса, онда халықтың өзі таңдап алады кімге не керек екенін. Сондықтан мынау түскі тақырыпта елге кішкене үлгі өнеге болар деп шақырған шығарсыздар. Сіздерге де алдын ала рахмет, бірақ дегенмен осы дәстүрлеріңіз, осы хабарларыңыз жалғасын табуға мен тілектес, ниеттес адаммын. Менің ниетім осы, алып қосарым бұл сұрағыңызға. Қателессем, жастар жағы болмаса үлкендер жағы кешірсін. Дегенмен расында біздің... Бұл сіздің ойыңыз. Ал енді эстрада дейтін, мен эстрадаға да қатты кетіп қалған ештеңем жоқ. Әннің де есері бар, естісі бар, есері бар дейді ғой. Жалпы абай атамыз. Осы менің принципім. Мысалы, эстрадаға да сен дұрыс сөз, есті сөз, есті ән алып келуің керек. Сонда сен анау төмендегі жаңағы әр нәрсенің өзі жақсы жаман несі бар ғой әлгі, деңгейі. Сол сен жақсы болсаң, кімнің жаман екенін дәлелдейсің. Жаман болсаң, кімнің жақсы екенін тағы көтеріп көрсетесің. Сондықтан өнер адам болғаннан кейін ол сегіз қырлы, бір сырлы болу керек шығарау. Осы менің айтарым. Енді сіз қазақ өнерінің қайраткерісіз. Өнерде жүрсіз, қаншама шәкірт тәрбиелейсіз, қаншама жастардың өнеріне куәгері болып жатырсыз. Қазіргі біздің мына сахна, келі сахна деп жатырмыз ғой. Қазіргі біздің сахнаға берер бағаңыз қандай? Сіздің ойыңызша қандай деңгейде тұр біздің өнер? Қай сахнаны айтасыз? Біздің кез келген эстрада бағыты болсын, дәстүрлі бағыт болсын жалпы. Мен енді жастардың шығуы болсын, қазіргі әндер. Бұл енді көпке топырақ шашуға болмайды. Небір жақсы жігіттер бар, жақсы талантты әншілер бар. Оны атап-атап, қадап-қадап айтудың қажет жоқ шығар. Неге десең, біреуін айтсаң, екіншісі ренжіп қалады. Сол себепті біздің небір асыл азаматтарымыз бар. Ал енді расында бір шоудың төңірегінде, ауданның төңірегіндегі, сапқозың тауын төңірегіндегі іскештерді көрсетіп жатқанда, мынау республикалық телевидениеден ондай да қарныңды аштыратын есер программалары жоқ емес. Күлдіремді бүлдіріп жатқан біздің жастарымызды осы да телевидение тәрбиелейді ғой жаңағы. Ел боласым десең бұрын бесігін түзедеуші еді, қазір экранды түзедеген мақалдың тәп айтылар жері осы экранда шығар. Осы менің айтатыным. Ал енді сахнаны киелендіретін
болса да зиялы өнердің қадырын, қасиетін білетін ұлы мен қызы қазақтың. Ағасы мен абызы, жігіті мен жаңағы өсіп келе жатқан жеткіншектері деген біледі. Бізге аға СМС хаты келіп түсіпті. Қайырлы күн дейді, Жәкен аға, қош келдіңіз, келі өлкемізге дейді. Сұрағым, жалпы қазіргі кездегі өнер жолында жүрген азаматтар мен азаматшылардың еңбектеріне берер бағаңыз дейді. Бұл қазіргіні айтып өттім ғой, сіздің сұрағыңыз осы жауап. Берер бағам, мысалы, мен өзім жақсы көретін адамдарым бар. Оның бәрін айтып отыру мүмкін емес қазір. Қазір біреуін айтсам, екіншісі сіз тыңдайтын әнге бар, сіз мүлдем тыңдамайтын әнге бар. Дәл солай. Түсінікті. Ақынсыз шабытты қайдан аласыз дейді. Сізді шабыттандыратын дүниелер. Иә. Шабыттандыратын дүние өте көп. Мысалы, ақын адам, шығармашылық адам әр уақытта ойда жүреді. Оның демалысы болмайды. Ол талқысып ұйықтайды. Сөйтіп әрең дегенде тұрады да кәдімгі адамдар құсап несібесін тереді, одан қайтадан түнде шабыты келеді. Шабыт жалпы кез келген ортадан, көңіл күйден, тойдан, жақсы адамдармен кездескен кезде осының бәрі шабыт. Болса да ол шабыттың әр түрлі деңгейі болады, оны түсіндіру мүмкін емес. Өнер адам ретінде, шығармашылық адам ретінде. Шабыт деген әргезде әрғалай. Айтып жатады, мысалы, кейбір ақындар муза деп жатады. Иә. Барлығы да бар, Аллаға шүкір. Бір Аллаға сыйынып, кел баралар оқылық дегенде, бір Аллаға сыйынып, жазамыз болсын шығармашылықтарының бәрі. Тағы бір Жәкен аға сұрақ келді. Ақын ретінде қай бағытта көп жазасыз дейді? Ақын ретінде өлмейтін тақырып жалпы адамның ақын боп қалыптасуына бірінші махаббат әсер етеді. Мен енді өзімнің өмірлік тәжірибемнен айтып отқаным ғой. Сосын мынау өсе келе өзінің алдындағы көргенді кісілері көп болса, ағалары, жаңағы әжелері, апалары көп болса, соларға қарап мынау қоғамдық бағытқа, елдік бағытқа өздерін бағыттайды, бағышлайды, яғни бұрат қылас ниетін. Ал соңғы несі өзінің жаңағы жалпы шығармашылық адам өзін өзі тәрбиелеу арқылы кемелдікке жету ғой. Бір кейінгі тек сол заманына ғана қарап қалмай, өзінің болашағына, келешек ұрпақ менің шығармама қандай көзқараста қарайды екен деген ниетпен жазса, онда міндетті түрде ол мейлінше жаңағы Аллаға деген махаббатын жетілдірген күйі өтіп кететін шығар. Түсінікті. Жалпы аға, мынандай бір сұрақ туындайды. Бір әнді шығарған кезде, мысалы, шабыт деп жатырмыз ғой енді. Шабыт түнде келуі мүмкін, таңда келуі мүмкін, ол бір күнде бірнеше. Жалпы бір әнді қанша күнде жазасыз? Жалпы мен көп журналистердің қоятын сұрағы осы шығармашылық. Бір әнді қалай заказбен жазып, жоқ олай емес. Ән деген жалпы шығармашылық деген бір егіп қойған егістік емес ол. Қазір көктемде егіп, жазда жаңағы көктетіп, күзге қарай ор болатын нәрсе емес. Мысалы менің 20-30 жыл бұрын жазған әндерім әлі жатыр. Алла бұйыртса шығады. Сөздерім, өлеңдерім әлі жатыр. Сол кездегі жазған өлеңдеріме қазір таң қалып қаламын. Мысалы, мен жазған ба мынаны деген сияқты. Бірақ асықпаймыз, пісіріп, кемеліне келтіріп, әншісін тауып, орындаушысын тауып. Жалпы, ән шығару деген бұл адам бір түсіндіріп айта алмайтын нәрсе. Бір сәтте шығатын әндер бар, мысалы. Ал енді жаңағы ойланып, неге нотаға түсіріп, кейде жаңағы записке жазып алып. Сосын бұл енді бұның да өзіндік ләззаттары бар. Мысалы өлең жазған сияқты өлеңді ұйқастырып, небір жақсы тіркестер келген кезде жазып сызып қоясың ғой енді. Бұл да гармониясы болады өзі. Нота мен нотаның бір-біріне ілген кезде, бір-біріне байланысқан кезде ол бір жанның рақаты. Сондықтан бұл ән дегенде өте бір қасиетті киелі нәрсе. Ал енді
кейбір кезде сөзді ән шығаратта, кейде әнді сөз шығаратты. Сондықтан ән мен сөз ол жаңағы ажырамас. Сондай бір үйлесім тапқан қыз бен жігітті десек болама, жемесе жер мен көкті дейміз ба, осындай байланысы бар. Бір-бірімен байланысы бар. Енді кейбір композитор ағаларымыз бар, мысалы әпкелеріміз бар, солар мысалы бір ән дүниеге келіп қалса, бірден көз алдына мәселен бір әнші түседі. Бірден сол әншіге хабарласып, сол әншіге табыстайды сол әнді. Сізде бола ма сондай мысалы әндеріңізді шыққан кезде осы әнді осы жігіт немесе осы қыз бала нақышын келтіріп орындайды ау, осыған берейінші деген сияқты бір ойлар келе ма көз алдыңызға? Бір сол әнді дәл сіздің ойыңыздай қылып орындап беретін әнші? Бұдан былай болмаса бұған дейін болған жоқ. Мен де бұрын болды, Мақпал Жүнісова, Роза Рымбаева орындаса деген бір нелерім болды. Одан кейінгі жастарға енді бұдан былай беріп жатырмын. Бірақ өзімнің жаңағы өзіңді аңсап Саятқа ұсындым кезінде. Кәдімгі қинап айтқыздым оған. Сен айтасың осын жоқ. Достығымыз бар, жаңағы сыйластығымыз бар. Сонымен Құдайға шүкір. Репертуарындағы жақсы әндерінің бағын ашқан жерлері. Саяттың бағын өзіңді аңсапты Саят танытқандай. Оны барлығы білет, мойындайды. Ассалаумағалейкум дейді, мен Түркістан қаласынанмын дейді, ағамыз Түркістанға келді ма дейді. Және жақсы бір термеден орындап берсе дейді, еңбекте табыс, отбасыңыз аман болсын дейді. Сәлеммен Наржігіт Рахметұлы қазір сонау Түркістан қаласынан хабарласып жатыр екен. Түркістан қаласында былтыр болғанбыз, былтыр, биыл емес. Былтыр көктемде концерт қойғанбыз. Ал енді термені айтармыз. Иә, бұйырса, осы жерде де аға біз әңгімемізге тұрып қойып, сізден бір жақсы ән сұраймыз, көрермендерімізге бір әдемі ән арнасаңыз. Ал енді мынау жаңағы тақырыбымыз концертіміздің біздің елдің жігіттері болғаннан кейін, осы біздің елдің жігіттері деген жақсы бір әнді орындап берейін. Сөзі Есенқұл Жақыпбеков деген үлкен ірі ақынымыздың сөзіне жазылған. Әні Жәкен Омаровтікі, орындайтын автор деп қояйын, автордың орындауында бір тыңдап қойсын қалай. Бәрекелді. Біздің елді олар жайлы ағайын жұрт, не білесің сен осы? Олар жайлы айтылмайды бейік-бейік мінбеден. Өйткен олар ақиқат пен шындық сөздің жебесі. Олар жайлы білгін келесі ортасына кіріп көр. Солар жүрген жолдар менен дәтің барса жүріп көр. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған. Қайран біздің қасиетті ойы қаранардай жігіттер. Айырте туып еш заманның маңдайына сыймаған. Қайран біздің қасиетті ойы қаранардай жігіттер.
біздің елдің жігіттері, жігіттердің түрі сол. Біздің елдің жігіттері, ұлы мұхит кемес ол. Осы елден бақ пен қызыр қашпас екен деп тілеп, осал жерді түзіп жүрген біздің елдің шегесі ол. Ал біздің елдің жігіттері, жігіттердің сырттану, кеше өткен ақындар мен батырлардың ұрпағы. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған, өз елінің ұлтаны мен өз елінің сұлтаны. Ай, ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған, біздің елдің ұлтаны мен біздің елдің сұлтаны. Ой, бәреке, ой, тамаша, қандай әсерлі, қандай әдемі ән. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирімізді жалғастырамыз. Бұл түскі тақырып өнер өшпес қазына, 60-51-51, хабарласыңыздар. Шалғайдан хабарласамын десеңіздер, Ақтау қаласының коды 872-92, немесе төменде көрсетілген WhatsApp нөміріне хат жолдаңыздар. 25 мамыр, тағы да естеріңізге салай, кешкі сағат 6-да Абай атындағы мәдени демалыс кешенінде біздің елдің жігіттері деп аталатын Жәкен Қазбекұлы Омаров ағамыздың ақын, термеші, композитор, қазақ өнерінің қайраткерінің шығармашылық кешіне асығыңыздар. Ал бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар, байланысқа осай, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Менің есімім Күрәш болат. Сұрайын деп едім қонақтан, біздің елдің жігіттері әнінің тарихын айтып берсе, шығу тарихын. Рахмет үлкен. Жалпы әннің тарихын көп сұрамаңызшы деп өтініш білдіріп едіңіз, десек те енді көрермен сұрап жатыр. Жалпы әннің тарихы өте ұзақ, бұның бірнеше саласы бар, ауқымы өте үлкен. Бұл Есенқұл ағамыздың көрегенділігі болар. Өз заманымызда кешегі 90-шы жылдары еліміз егемендігін алып жатқан кезде елде бірнеше жағдайлар болды ғой. Ауыз, түйес, мынау біз жаңағы балалық, бозбалалық шақтан жігіттікке ауысқан кезде неше түрлі опыр-топыр жағдайлар болды. Бөтен елдің жаңағы жігіттері келіп, біздің елдің жаңағы ынтымағына іріткі салғысы келді. Сол уақыттарда біздің елдің де мақты жігіттері соларға кәдімгі жауап беріп, өз деңгейінде бұл елдің Алла жаратқан егесі біз деп және сол елдің басын біріктіріп, ынтымақтастырып, сол елдің жаңағы қарны ашып, қадыры қашпауына ықпал еткен бірнеше қазақтың нар жігіттеріне арнаған Есенқұл ағамыз сөзін біз әнін жаздық. Ал енді ары қарай кететін болса, бұл біздің ауқымы өте үлкен батыр бабаларымызды, ақын бабаларымызды, би бабаларымызды, хан бабаларымызды кәдімгі дәріптейтін жақсы бір ән болар деп өзіміз тұжырымдаймыз. Елдің пікірі бұл енді, Құдайға шүкір. Біз бұл деңгейде елге таралып кетеді деп ол уақыттарда ойлаған жоқпыз. Бұл әннің де шыққанына мінекей 93 жылдан бері қарай санасаңыз, бір
4-5 жыл деген 30 жыл болып келе жатыр, Құдай қаласа. Енді тағы бір ісіміз хаты келді. Енді бағана ән туралы айтып жатырмыз ғой. Шабыт туралы айтып жатырмыз. Ән қалай жазылады деп жатырмыз. Тапсырыс көбіне жастардан түсе ме, әлде үлкен танымал жандардан ба дейді. Бұл жаңағы сіздің әніңізге қатысты сұрақ. Иә. Жалпы бұған дейін мен тапсырыспен ән жазып көргенім жоқ. Себебі айтып отырмын ғой. Бір нәрсенің дәні түсет жүрекке. Яғни көңіл күйден сізбен осы әңгімелесіп отырған кезде елмен жұртпен сол өзі бір пісіп жетілген кезде не өлең боп шығады ол, не жаңағы ән болып шығады. Сондықтан тапсырыспен бұған дейін әлі ешнәрсе жазып көрген жоқ. Енді өз заказым өзімде. Енді Жәкен аға, қазір 21-ші ғасыр. Көптеген композиторлар бар, көптеген ақындарымыз бар, мысалы тапсырыспен ән жазады, жақсы қомақты қаражат алады, қаражат табады. Неге сіз, мен түсінемін иә, жүректен шыққан туындыңызды тек қана жүрекпен жеткізгіңіз. Десек те, заманға сай тапсырыспен ән жазып, өз бағаңызды қойып. Соны мен ойланып көрмеппін бұған дейін. Себебі өзімнің талабым әйтеуір аз да болса санға емес сапаға жұмыс істеп Алланың берген әйтеуір тіршілігі нәпақасы бар. Сондықтан жалпы өнерге бір кие ретінде қарағандықтан ақшамен өлшегіңіз келмейді көп, иә, тек бір ғана мысалы, иә, адам өзіне ұнаған нәрсені өзінде жаңағы өзінің жаны қалаған нәрсені жазған кезде ол бір сапалы дүние болып шығады. Ал бүгін бар, ертең жаңағы солып қалатын жаңағы шыбық құсатып, ағаш құсатып шығаруға болмайды әнді, жырды. Мен енді жалпы бұл кішкене бойында, жүрегінде иманы бар адамның әңгімесінің бәрі осындай болатын шығар деп ойлаймын өнер адамдарына. Ал енді бүгін шығарып ертең хит қылып ар күні жоқ болып кетіп отқан қаншама әндер бар жаңағы. Сондықтан алдыңызға жас өнерпаз келсе, сіздің әніңізді ұнатқан болса, аға мен осы әніңізді алғым келеді, мен осы әніңізді орындағым келеді десе, сіз тегін бересіз бе, әлде мүлдем бермейсіз бе әніңізді? Жоқ, шама шарқына қараймын. Шама шарқына қараймын. Ықыласы болса, шынымен айтқысы келсе, енді шілей тегін қылмаспын, бірақ жолын жасап батамды алып айтады ғой. Беріп бересіз. Себебі тегін берсең қадірі де болмай қалады, қай нәрсенің бағасын білу керек. Әрине, әр нәрсенің өз бағасы болу керек. Енді аға, мынандай бір сұрақ бар. Әндеріңізді енді эстрада мен енді термені қатар алып жүрсіз ғой, десек те мысалы аранжировкаға саласыз ғой. Әндерді аранжировкаға салған кезде бөтен ұлттың иірімінің кіріп кетпеуін, жалпы бөтен ұлттың аспабының басым болмауын қаншалықты қадағалайсыз? Иә, дұрыс сұрақ екен. Жалпы біз бұл бөтен ұлтты көп тыңдамауға тырысамын. Неге десең, ол міндетті түрде сенің құлағыңда қалып қояды. Құлақ арқылы жүрекке сіңеді. Ал енді тыңдамайын десең, небір жақсы нәрселер бар. Жалпы бөтен ұлт емес, нотаның өзі бар жоғы жеті нота, сен одан қашып құтыла алмайсың. Сондықтан мейлінше осы әнім біреуге ұқсап кетпеді ме екен, осы әнім мейлінше жаңағы қайталанып кеткен жоқ па, бұрынғы әндеріме ұқсап кеткен жоқ па деген сияқты нәрселер жүреді. Сондықтан әбден талқыға салам мен өзімнің шығарған дүниемді. Сосын мүмкіндігінше жаңағы әрлеушілер дейміз ғой, солармен ақылдаса отырып шын табиғи осындай болғаны жақсы деп айтыуыр. Бас қасында өзің жүресің. Бас қасында міндетті түрде. Неге десеңіз, бұл ән деген ойнайтын нәрсе емес. Жаңағы перзентіңіздің дұрыс киініп, денесі түзу өсіп, жаңағы шашының дұрыс қиылуына дейін қадағалайсыз ғой. Сол сияқты нәрсе ғой бұл енді. Сондықтан Құдайға шүкір, Алла қателестірмесін, осыған дейін келе жатырмыз. Оған мынау жас күнімізде жазған туған жерімізге жаздық. Одан өзіңді аңсап, жамалым деген жақсы әндерімізді өздеріңіз тыңдап жүрсіздер. Ал енді тыңдамаған да сондай бір 3-4 әндер бар, бұйыртса шығады деп отырмыз. Ертең осы елдің мықты азаматтары Асқар мен Асанәлі көшеді тұр, орындайды бір екенімді.
Ал енді дәл қазіргі жағдайда біздің жазып жатқан дүниеміз осы елдікке, жеріміздің қадыр қасиетін артыруға, тануға осыған өзім күш жұмсап атырмын. Мысалы, бір ел туралы бір әріп жазсаң да, бір қатар сөз жазсаң да, сол елдің тарихымен қанық болсам, соғұрлым жаға тереңдеп кіресің ал ол тақырыпқа. Енді Жәкен аға, мына біраз әндеріңізді білем, енді барлығын білем деп айта алмаймын, енді сіздің біраз әніңізді тыңдап өстік, өзіңді аңсап, жамалым бар, біздің елдің жігіттері барлығын білеміз. Расымен де әндеріңіз, қалай айтсақ болады, бір біріне мүлдем ұқсамайды. Ал бары болғаны 7 нота деп жатсыз. Қаншама әнді сізде тыңдайсыз, тыңдамаймын дегенмен тыңдайсыз. Бірақ соларды ұқсатпауға, бір біріне ұқсап кетпеуге жұмыс жасап жатсыз да, бірақ көптеген композиторларымыздың әндері бір біріне ұқсайды. Сіздікіне қарағанда, мысалы, ондай композиторлерге не айтар едіңіз? Сіз мойындайсыз ба? Олар да композитор деп. Ештеңе айтпаймын, себебі ол айтып отырмын ғой. Кейде бір жақсы ән сенің жақсы әніңнің шығуына себеп болатын да кездері болады, бауырым. Жақсы сөз сенің жақсы әніңнің шығуына себеп болатын кездері болады. Сондықтан бұл бір жаңағы айтып жеткізе алмайтын нәрсе. Орысша айтқанда непредсказуемый шедевр дейді ғой. Сондай нәрселер. Бұл бір ғайыптан келетін дүние. Ал енді мынау әнің мынаған ұқсап кетті десе, мен сол жерден тоқтатқанда кездерім болған. Өзім күдіктенсем, немесе жаңағы менің бірнеше адамға тыңдатамын ғой мен. Аранжировкаға дейін әбден піседі бұл әнді, айтасың, сосын піседі, бір иірімдері әдеміленеді. Сондай. Сол жақсы әннен кейін біреудің немесе басқа бір композитордың да жақсы әнін естісең, сол әннен соның әсерімен тағы екінші өзің бір жақсы ән шығаратын да кездер болады. Сондықтан осындай. Мен енді бір білікті композитор емеспін, әуесқой композитормын десе болатын шығар ау. Десек те, білікті композиторлардан да тәжірибе бізде бар. Ерекшеліктеріңіз бар, оны мойындаймыз. Енді осы жерде аға, тағы да бір әдемі ән сұрасақ сізден. Енді білеміз, 2017 жылы керемет кеш бердіңіз, Ата ана қадірі деген Алматы қаласында жоғары деңгейде өтті десек болады. Енді көптеген концерттеріңізді алдағы уақытта енді Маңғыстау арнасында көрерменге ұсына жатар. Осы бір әніңізді орындап берсеңіз. Жалпы бұл терме жанры, оның ішінде оңтүстікте терме жанрын кәдімгі үлкен ұстазы ол аржағы Қожа Ахмет Яссауидан бері қарай келе берсек, кешегі Югники Жүсіп Бала Сағындардың жолымен жазған біздің Майлықожа Сұлтанғожаұлы деген үлкен атамыз, сол кісінің мынау ата ананың қадірі деген жақсы термесі бар, насихат терме. Жалпы бұл ата ананың қадірін айтарда адам Құранның аятына қараса, Алланың аяты бар. Алланың аяты айтады, Алланың ризалығын білгін келсе, ата анаңның қасқабағына қара дейді. Ал енді пайғамбарымыздың хадисінде айтады, атаңа жақсылық қыл, жұмақ анаңның аяғының астында дейді. Мінекей осы қысқа сөздерді біздің білікті бабаларымыз үлкен бір жақсы өзінің қазақтың тілінде, қазақтың жаңағы өзінің табиғатына лайықтап жазған термесі бұл атаманың қадыры. Осыны бір орындап қойып, жастарымызға құлағына, жүрегіне сіңімді болсын деген ниетпен Рамазан айында. Ал енді мен қолымдағы Нартай атамыз ұстаған сырнай, Көппай Омаров атамыз ұстаған сырнай, ескі көздер біледі енді ол ақындар, сіздер білетін білмейді. Ал атаның қадырын айтайын, ананың қадырын айтайын, балаға деген ой ықыласын санаға салып байқайын.
Есіңе түссін елпілдіп, қаз басқан қадам тәй-тәйің, ер жеткен соң аңсайсың әкең менен шешеңнің, адам бол деген айқайын. Әсілі айот хадистем, ырзалығы ой Алланың, майлы қожа бабадон сабасын, сөздің шайқайын, сабасын, сөздің шайқайын. Ва туғаның да қуанған, дүние малын бұланған, аман болса балам деп Алладан мәдет сұранған. Жәрдемің ай жараған, қабағыңа қараған, жолаушы болып өй кеткенді сағынып келген даладан. Мінәсіп атқа еміндірген, жарасыр кейім кейдірген, қарна шардып кәбәп боп қасыңа тамақ үйдірген. Айығына міндірген, жерге қимай қоярға етегіне сейдірген, алпыс екі тамырына өлдің құдай үйдірген. Мектеп кебір бой жасыңда, танытып құбыла білдірген, жыласан көңлай жүдеген, қуансан тасып үдеген. Көргіңі көңлісіп, Алладан өмір тілеген, әкеңдей құбыла қамқор, орын табылмас мынау дүниеден. Мейірбаның ой жанаке, әкеңде өлмес болсай шай, қасырет болып көңілге қапалы келмес болсай шай. Әр перзентті құдайым жетімде қылмас болсай шай, ал әкенің қадырын ұл мен қыз тірді кезде білсей шай. Көтерген мехнет тартқан төтіннен, еңбегіңде етілген, зиярат қылып сыйласан кемемес құбыла мекеңнен. Қадырын оның ой білмесен, қызметінде жүрмесен, арамыз алым болғанын ұрғаны құдай жетеңнен. Жақсылық қылған ой пірінге, жамандық қылсаң тірде жазаңдай, Алла тартқызар орын жоқ жәннат мекеннен. Аузыңа ақ сүт емізген, шайнап тамақ жегізген, осы бір жарық дүнияға себепкер болып келгізген. Құйрықта шайнап ей май берген, құндақтап жерге жай берген, оның қылған қызметін күнменен жұлдыз ай көрген. Анаңдай ғазиз мейірбон, табылар саған қай жерден, ыңылдап даусың шыққанда, шықпаған жырақ қасыңнан күйзеліп жаны ашыған. Қараңғыда жыласаң таныған көрмей, даусыңнан мейіріңді суға қандырған, мейірбан бар ма осы дон. Алла пайғамбардан соң күллі жақыны досыңнан, қияметке кеткенше өлшеулі өмір өткенше, көбіліктой айналы пәруана болған басыңнан. Ағы тегін ай сарылтқан, ерніңе емшек дарытқан, қарныңа қорек барылтқан, беліңнен батып бұлғансаң, жеркен бей жуып арылтқан. Мұздайда бесек таянған, жыласаң шошып оянған, анаңдай қамқор бар мекен, жаныңа жақ
ақына саяңына ана, оның қызмет ісінен не болар жанын аянған. Аязды күні айналы, бұлытты күні бұрылған жас нәресте, күніңді қайрылып келген қырымнан. Ыстық пенен ай суыққа, перзенді үшін ұрынған, дүниеда құдай жаратқан мейірбан қылып бұрыннан. Тар құрсағын ал кеңіткен, тас емшегін ой жібіткен, аңылдап жатып ауырсаң жарында жасын кеміткен. Айналайын ай дегені жан жүйеңді үйерткен, бұл бөйопа жалғанда анаңда өлмес болсай шай, анасы кетіп қасыретін балада көрмес болсай шай. Әшер жүрек болып артында қалада бермес болсай шай, қапа болып көңілің налада көрмес болсай шай. Әр перзенті құдайым жетімді қылмас болсай шай, ал ананың қадырын ұл мен қыз тірді кезде білсей шай. Вах, ананың қадырын ұл мен қыз тірді кезде білсей шай. Иә, дәл осындай әдемі әнмен біз де бағдарламаны қорытындылаймыз. Термемен. Бұл термені тыңдаған кезде еріксіз көзге жас келеді. Бұл өлмейтін, өшпейтін, мәңгі кез келген адамның жадында қалатын бір мән мағынасы бар терме десек болады аға. Үлкен рахмет, осындай әндеріңіз, термелеріңіз көп болсын. Сізге шығармашылық табыс тілеймін. Ертең 25 мамыр күні кешкі сағат 6-да Абай атындағы мәдени демалыс кешенінде өтетін рухани кешіңіз жоғары деңгейде өтіп, кез келген көрермен бір өзіне керек дүниені жинап кетсе екен деген тілегім бар. Қысқадан ұсқа тілегіңіз болса, бағдарламаны қорытындылаймын. Сіздерге де үлкен рахмет, қадірлі ағайындар. Мынау Рамазан айында оразаларыңызға кедергі келмесін, болса да сағат 6 мен 8-дің арасында кешке, яғни 18 мен 20-ның арасы дейміз ғой енді, ресми айтатын болсақ, уақыттарыңыз болса келіңіздер, әсіресе осы өзімізден кейінгі жас жігіттер, қыздардың көбірек келгенін қалайым. Себебі біздің термелеріміз болса да өзіміз айтқанмен кейінгінің құлағына, жүрегіне сіңсе екен дейміз. Және де есті дұрыс біраз әңгімелер айтылады, әндер айтылады. Сондықтан бәріңізді де мүмкіндіктеріңізге қарай күтеміз. Келіп жатсаңыздар, қадамдарыңыз сауаптан болсын, гүл жаусын, нұр жаусын деген келеді. Сіздерге де көп рахмет. Мынау Жыржебе ақындар мектебі осы елімізге, жұртымызға бір рухани пайдасы тиер деген ниетпен ұйымдастырып жатқан болар. Жігіт қыздардың ықылас ниеттеріне көп рахмет. Сізге де рахмет аға. Қымбатты телекөрермен, осылайша бүгінгі түскі тақырыпты қорытындылаймыз. Ертең дәл осы уақытта тікелей эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар.